армысыз ағайын, тәуелсіздік алғаннан кейін көш керуенін түзіп шетелдегі қандастарымыз келе бастаған кезде елімізге тұтас бір дүние көшіп келгендей болды. Өзі сән салтанаты жарасып, соның ішінде әсіресе мына руханият, әдебиет, мәдениет өкілдері, өнердің адамдары көп жаңалыға келді. Әрине, кеңестік жүйе біздің жеткен деңгейімізбен шетелдегі олардың деңгейі екі басқа, бірақ жаңалыға келіп қосып, тамырымызға қан жүгірткенін мойындауымыз керек. Соның ішіндегі мақты бір тұлға, жан-жақты ғалым, фольклор танушы, тағы да басқа салаларды көптеген еңбектерімен сол кезде көрінген, елді елең еткізген Зейнолла Сәнік ағамыз болды. Сол Зейнолла Сәнік туралы жазылған «Зейнолла әлемі» деген кітап менің қолымда отыр. Бұл Зейнолла Сәнік туралы кітап. Ал әйтпесе Зейнолла Сәніктің жаңағы айтқанымыздай кітаптары көп. Көркем шығармалары да бар. Романдарына дейін бар. Сонымен бірге мына этнографиядан, тарихтан, әдебиеттен қаншама кітаптары бар. Фольклор танудан. Мен өзі Ахмет аға алғаш бұл кісіні көрген кезімді айтайын. Бір мақала келді бұл кісі. Менің анық есімде біздегі бір журналға, әдеби журналға. Сонда мынандай сөйлем бар екен. Мына үйсіннің тұлпарларының қарызын қайтарамын деп Қытайдың қыздары жаңағы торғын тоқып жатып, жібек жіпке шалынып жығылатын дегендей бір сөйлем бар екен. Соны біздегі бір үлкен ағаларымыз, ой, сонау жатқан миллиард Қытай, енді ол кезде миллиард емес қой, сондай алып Қытай, сонда бір кішкентай руға тәуелді болып қалып па деп алып тастаған мен анық есімде. Сол кезде бір үлкен бір қиянат жасағандай болып, өзім бір кішкене ренжіп қалғаным да бар. А бұл кісінің өзі де ренжіді сол кезде. Бұл кісі бір әділ қарайтын, өзі жан-жақты білімді адам ғой. Енді Ахмет аға, сіз енді бұрыннан білесіз ғой. Бұл енді мынау жаңағы фактын айтыңызшы. Бұл тарихи факты. Ол үйсін патшалығы іргелі үлкен орталық. Ол енді ру емес мемлекет болды. Мемлекет болды. Ол кезде жаңағы жан саны 650 мың дейді. Сол 188 мың атты әскер шығара алады дейді. Содан кейін бұның енді ең басты байлығы үйсін патшалығының. Бұл үйсіннің тұлпарлары болды. Үйсіннің жылқылары. Асыл тұқымды жылқылары. Соған Қытай жаңағы қолына, Қытайда ол кезде жылқы жоқ. Қытай өзінің атты әскерін жасақтаусын, үйсін патшалығында тәуелді болды. Содан жаңағы қалай оны атты қолға түсіру керек. Сонда бұл жаңағы мынау үйсін патшалығын жібекпен, торғынмен сол, мынау матаменен қызықтырған асыл маталармен. Сонда жаңағы бір үйсіннің жаңағы бір аты, бір жақсы аты сол 60 немене 50 тоғанақ сол матаға сатылады екен деп, торғынға сатылады екен деп. Ал енді өзі ол 50 тоғанақ дегенің сол менің ойымша ол 50 метр ме, сондай бір үлкен нәрсе болса керек. Ай енді оны тоқу керек қой. Сондағы жібекке шалынып қалады деген ол шын факт. Бейнелеп айтқан ғой. Бейнелеп айтқан. Мен өзі мына жылғы тарихын зерттегеннен кейін сол үйсін тұлпарларына осы Қытайға бардым арнайы. Бұл Маңғол күре деген ауданда сол үйсіннің көне астанасынан көп алыс емес қазір. Сол жерде үлкен жылқы зауыты бар екен. Қазір сол Қытай халқының үлкен қазынасы ретінде соны сақтап, баптап, сол генофондысын соны күшейтіп, сөйтіп, ең аяғы сол жылқының есебіне дейін бұл неге шығарады екен, шетелге шығарады екен. Осындай бір сол үлкен жылқы зауытында болды. Иә, міне сондай деректерді біз ол кезде енді тәуелсіздік жаңадан алып жатқан кезіміз, өзіміздің ата-бабамыз туралы, ата тарихымыз туралы сондай бір деректерді естіп қалсақ, қуанып, күпініп айтып жүреміз ғой.
Содан мен есімде қалып қапты. Сіз бұл кісіні қай кезде көрдіңіз? Мен алғаш көргенім, бұл кісімен танысқан 1989 жылы мына халықаралық қазақ тілі қоғамының үлкен съезі болды. Осы съезді жаңағы ашқан кезде орталық комитетінің секретары Өзбек Әлжанбеков сол Қытайдан келген қандасымыз, жерлесіміз Зейнолла Сәнік көрнекті жау Зейнолла Сәнік деп сол атап өтті сон. Содан есімде қалды, одан кейін үйге шақырдым, сол қонақ болды, сонан көп жаңағы сөйлестік, әңгімелестік дегеннен кейін содан бастап сол жарасып, сол достығым жарасып кетті. Бәрекелді, бұл Ахмет Тоқтабай ағамыздың пікірі, сонымен бірге бүгін біздің хабарымызға үркерге Дүйсенгүл Жақан қатысып отыр. Дүйсенгүл, енді біз Зейнолла Сәнікті жан-жақты адам деп таныстырдық қой бағана. Сіз енді атап-атап, жіліктеп, тарқатып айтып беріңізші. Тәуелсіздіктің арқасында біздің жаңағы кем-кетігіміз толып, руханиятымыздың көкжиегі кеңейіп, үлкен бір арналы салалары тереңдеп, сондай жаңа бағыттарға қол жеткіздік десек, соның ең бір ғажап үлгісі жаңа өзіңіз айтқандай шетелдегі қандастарымыздың біздің ортамызға атамекенге оралып өз ортамызға қосылуы, сонымен бірге үлкен рухани мол мұран өзімен бірге әкелуі. Бұл осы тәуелсіздіктің нәтижесінде ғана біз мүмкіндікке қол жеткізген үлкен ұлы жаңалық бұл деп айтуға болады. Соның ішінде руханиятымыздағы жаңағы осы мол мұралардың бабалар сөзі 100 томдығының әйгілі, соның 10 томына енуі ол жақтағы мұралардың, ол жеке-жеке жанрларға бөлінеді. Мен өзім айтар едім, мына шетелдегі қандастарымыздың ішінде осы өзінің ойындағысы жүрек асқан, жаңағы туған топырағына бала жасынан жүрегінде арманын аялап жеткізіп, сол жақтың аманатын жеткізу бағы бұйырған адам, бұл Сәнік, осы Зейнолла Сәнік атамыз деп айтуға болады. Өйткені қаншама аяулы азаматтар талай жылда құрбан болды ғой. Бұл кісі өзі айтады, біз үш түрлі формацияны басымыздан өткерген аз уақыттың ішінде дейді, талай жығылып тұрған күндеріміз болды. Талай өліп тірілдік. Сонан қалған адам ретінде менің мойнымда арқалайтын жүгім, аманатым өте ауыр дейді. Сол аманатты жеткізе білген кісі бұл. Бұл кісіне сондай бақ бұйырған. Сол аманатқа адалдық танытқан кісі. Қай саланы алыңыз? Мысалы, мен ол тарихқа қатысты жазсын, мен фольклорға қатысты жазсын, жеке бір фольклордың жанрына қатысты жазсын, соны егжей-тегжейлі зерттеп, оның тарихы қайда, ол қалай дамыды, ол қалай өзгерді, және бүгін қалай деген мәселелердің деңгейінде ойын тұжырымдап жеткізеді. Бір ғана мақал өзін алса, соның өзінің тағылымдық, тәрбиелік, ғылыми мәнін жан-жақты ашады. Мен өзім тағы бір үлкен жетістік, жаңа бағы жанған кісі деп айтатын себебім, бұл кісінің мұрасының артында жинақтап отырған Сәнік атындағы хор бар, өзінің ұлы қанат басқарады. Сондағы азаматтар үлкен жұмыстар атқарды. Үлкен жұмыстың бірі осы бұл кісінің 80 жылдығында бұл кісінің бүкіл еңбектерін анарс баспасынан 15 том етіп шығарды, ана 16 том осы алдыңызда тұрған кітап шықты. Сол кітап тардың бәрін ақтарып қарасаңыз, бұл кісінің көл өсір еңбек жасағанын көресіз жаңағы. Енді бізде фольклорда негізгі тұғырнама ол мәтін болып есептеледі. Халықтың арасынан мәтінді жинайды. Бұл кісі мәтінді жинаушы, жариялаушы, зерттеуші. Сонымен қатар ол кісі қазіргі көркем әдебиет пен фольклордың арасын байланыстырып, соны шеберлікпен өз шығармаларында қиюластырып, әдемі өріп, тағылымдық жаңағы тәрбиелік мәнін жеткізе білетін өзіндік шеберлігі бар. Оны кезгеген дейтін айтуға болады. Осы жерде айтатын нәрсе, бұл кісі өзі алғашында жазушы болып көрінді ғой. Мынау жаңағы дара Қабан Бай батыр жайында, Баспай Бай жайында, одан кейін Дәмежан батыр жайында осындай үлкен-үлкен романдар, повестер жазды да, содан кейін кейінірек бұл кісі тарихқа, этнографияға түсті. Содан кейін этнографияның барлық саласына арналған, осы тарих пен этнографияны, фольклорды салыстыра отырып, осындай керемет бір дүние әкелген. Енді мына ең басында мынау этнографияның міндеттері, мақсаты сол пәнге дейін кіріп, соны жазып шыққан. Сосын тағы бір мына қазақ жазушылары, ақындары бара алмай жүрген нәрсе, тек қана заңгерлер зерттеген мынау қазақтың ата заңы, қазақтың жаңағы
соны көне замандардан бұл кісі қазақтың жаңағы ата заңының тарихын анау Үйсін патшалығынан бастап отырып, содан кейін көне түркі, одан кейін Шыңғысхан дағы Алтын Орда заманы, одан кейін қазақтың жаңағы Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолынан бастап неге дейін алып келеді. Мына жеті жарығы сосын 1885 жылы мынау Абай ауданында өткен ана Қарамола съезіге сонда билердің сөзі, батасы соғанға дейін сол ғасырлар менен жаңағы дәуірлер менен алып келген. Сондағы жаңағы сабақтастықты кереметтей дәлелдеген бұл кісі. Өткен ғасырдың басында осындай жан-жақты тұлғалар көп болды. Әлкей марғұланға ұқсайды бәрі. Жан-жақты тұлғалар. Өзі әр салаға араласады. Шоқаннан да басталып отыр ғой. Ал енді кейін келе мына кеңес заманы бізде жеке-жеке салаға салды ғой. Мына соцреализмді біз әдебиеттен, өнерден ғана іздейміз. Негізінде соцреализм дегеннің түп атасы ғылымда жатыр. Ғылымды да әкеп бір қораға қамағандай болды ғой бәрібір. Енді осы бір біздегі төмен еді, ол шетелде жоғары еді деген мақсатты айтып отырған жоқпын. Ерекшелігі бұл енді Зейнолла Сәніктің өскен ортасы да әсер еткен шығар мүмкін деймін ғой. Біздің ортамыз емес қой ол бәрібір. Бұл ғылым деген өзі дамудың жолында болады ғой. Ол бір тоқтап қалмайды. Қазақ фольклор тану ғылымы дейміз біз. Қазақтың фольклор қалай дамыды, қалай өсті, оның тұлғалары қалай өсті деген мағынада қарасақ, оның өзі түрлі жолдан өтті. Мысалы, фактология, тарихи мәдени, мысалы, этнографиялық тұрғыдан, сосын жеке жанрларды зерттеу. Қазір Құдайға шүкір, қазақтың фольклор тану ғылымы әлемдік деңгейдегі биік дәрежесі бар, көрнекті ғалымдары бар, ғалымдардың өзінің шәкірттері бар, соны жүйесі қалыптасқан, кәдімгі үлкен терең зерттеулерге барған сондай ғылым. Ал енді бұған дейінгі фольклор менен этнографияны егіз қарастыратын, екеуін міндетті түрде өріп қарастыратын жол, ол жаңағы өзіңіз айтқандай, Шоқан Уәлиханов, Марғұлан аталарымыз, барлығы бұл бұған дейінгі жол деп қарастырады. Фольклор танудың бізге дейінгі өткен жолы. Енді ол кезде Зейнолла Сәніктің біз қазіргі тұрғыдан осы біздің өзіміздің методология дейміз ғой, енді әдісімізбен қарасақ, ол дұрыс емес болған болар. Өйткені ол кісінің өскен ортасы жаңағы өзіңіз айтқандай ғылыми деңгейі, оның үстіне бұл ғылыми мекеменің қызметкері болып, сол ғылым саласымен арнайы айналысып отқан кісі емес. Бірақ жалпы руханиятқа деген өзінің жанашырлығы, бала жасынан сол ұлтының сөзі өлмес екен, соны қалайда жас ұрпақ мағынасын түсінсе екен деген ниетінен туған зерттеушілік қыры, зерттеушілік қабілеті шын мәнінде оны ғылыми ізденушілікке жеткізген. Шетелде қазақтарды зерттегенде мен Қытай, Моңғолия, мынау Түркменстан, Өзбекстан, Ресейде бәрінде болдым. Осы шақта біздің мынау нелер құндылықтарымыз, ұлттық құндылықтарымыз ерекше сақталған. Оның әсіресе мына Зекеңнің осындай дәрежеге жетіп отырғаны Зейнолла Сәніктің. Оның жаңағы өскен ортасы. Бұл Қытай қазақтары мынау 1951 жылға дейін Оспан батыр атылғанға дейін бұлар рухын жоғалтқан жоқ. Соғанға дейін бұлар жаңағы Қытай басқыншыларымен соғысып келді. Бір жағынан мына Қызыл империямен де соғысты, ал енді соғысып жаңағы қолында мылтық қылышымен өлген қандай, біз сияқты шыбындай жаңағы түгел қырылып қалған қандай. Бұлардың рухы күшті болды. Содан кейін сол жерлерді аралап жүргенде мен әрбір жаңағы ақсақал, кейуана, тіпті орта жастағы жастардың өзі біздің әдет құрып салт санамызды керемет білетінінде мен таң қалдым. Сол жақтан көп нәрсе жинап алдық біз. Әлі де жинаушы едік, енді мынау 17 жылдан бастап мынандай топалаң басталды Қытайда. Соған енді өкінеміз қазір. Сондықтан да айтайын дегенім, мына Зекеңнің өскен ортасы соған бұны бұл кісіні жаңағы итермелеп отырған. Осы тарихи, фольклорлық, этнографиялық материалдарды бұл кісі қалай бәрін қалқыма тастап кетсем екен, соны тасқа басып кетсем екен деген сондай арманмен сондай үнемді жұмыс істеген ғой. Иә, бұл кісі уақыт таңдамайды, бап таңдамайды, жол сапарда жүре ме, қонақта отыра ма, осылай әңгімелесіп отқанда сіз мысалы бір жақсы бата айтсаңыз, немесе жақсы бір сөз айтсаңыз түртіп алып отырған сыңайлы. Сосын кейінірек қайтадан қарап, соның барлығын жаңағы жариялап отырған сыңайлы. Сосын ол кісінің өзі көп
жаңа қуғын көрген ғой енді Қытайдың небір саяси қысымдарын көрген соның ішінде бұл 20 жылдай айдауда болдым дейді төменге түсірілдім жаңа қалпақ кигізіп бұл кісілерді қорлау жаңа мазаққа айналдырудың түрлі жаңағы тәлкек тағдыр тәлкегіне ұшыраған адам кісі бір бірақ бұл кісі дейді тағдырдың дейді жаңа қасіреттің өзінен қасиет таба білсең болады екен дейді сол төменге түсіп айдалған жерімде дейді үлкен бір топ кісілер бар екен дейді жаңағы ауылдың дана шежірелі қарттарыменен сол кісілер мені бауырына алып сол кісілерменен әр құрған әңгіме дүкенімнен мен рухым жаңарып жарам жазылып сол жерде жүргенде жинаған материалдарының барлығын кейін кітап қып жаңа басып шығарады. Көрдіңіз бе? Сонда бұл кісі қандай жағдай болса да халықтың бала жасының өзінің жаңағы санасына сіңген халық мұрасына адалдығын өмірінің соңына дейін сақтаған. Жазып алып отырған, жариялаған, оны бір шығармасының бір кейіпкерінің аузына да салу мүмкін. Әйтеуір қалай болғанда да соны жаққа шығарудың жолын тапқан кісі деп айтуға болады. Сол жағынан ерекше құрметке лайық. Рахмет. Бірақ енді кезген халықтың бәрі бір этномәдени ерекшеліктерін қарасаңыз, этнография деген бір қан беріп тұрған, нәр беріп тұрған тамыр сияқты ғой. Иә, осы кісі сол этнографияға көп мән берген сияқты. Енді жалпы мынау Қытай Халық Республикасында өзі мынау этнография ғылым ретінде, антропология ғылым ретінде кенже дамыған. Сол 1983 жылы өзі де жазыпты ғой. Сол Пекинде этнографиялық қоғам құрылып, содан кейін біздің жаңағы ойлап жүрген, біздің жазамыз деп жүрген нәрсемізге сондай немене мән жол ашылды дейді. Жол ашылды деп. Содан бастап әсіресе мынау әгі 78 жылы үкімет басында анау Мао өліп, одан кейін Маоның жақтастары кетіп, мына Денсепен келді ғой. Сонда Денсепен келгенде осы Қытай қазақтарының соған бір ерекше жол ашылған. Барлығында тарихыңды жинаңдар, мәдениетіңді осын, оның алдын 66 жылға дейін мәдени революция болып бәрін құртты ғой. Бәрін құртып сол сонда көп нәрселерді енді халық аман алып қапты. Сол мынау Алтай қаласында кімнің шапаны тұр? Қуандық батырдың. Сол Қуандық батырдың шапаны Абылай ханның заказымен тігіліпті. Сол кісінің өзінің жаңағы несі, мынау тұқымы, бой 1.91 ақсақал екен. Соның қолынан алыпты. Сонда сол шапанды 8 бұғының терісінен тіккізіп, оның бәрін оюлатқан енді. Қазір Қытай Халық Республикасының бірінші дәрежелі мәдени мұрасы ретінде сақтап тұр. Сол шапанды дейді 66 жылы жаңағы хунбейбиндер келіп бәрін өртеп, есігінің бәрін етіп жатқанда сонда ненің суырдың ініне сақтап қалып қапты. Содан кейін ана 78 жылы келгенде мына осы Зейнолла Сәкеңдер осындай жаңағы көп нәрсені сол халықтан жазып алып, содан қағаз бетіне түсіре берген. Осы 78-ден мынау 1917-ге дейін бұл енді осы ұсақ халықтарға кереметтей бір жақсы заман болған енді. Біз өзі сол 2000 жылдардың ортасынан барып Қытайды да қазақ диаспорасын зерттеу бағдарламамызда елбасының сонда біз мынау Қытайда жүргенде қазақ жерінде жүргендей болдық. Неге десең, бәр жерге барсаң қазақ, бәр жерге барсаң жаңағы чиркулесіп, сол қонақ, одан кейін жұмысыңызға бәріне жақсы сондай жағдай жасайды. Біз фольклор танушылар үшін мәтін жағы, мысалы көне мәтіндер болсын, жаңағы әдет салтқа қатысты болсын, өлеңдер болсын. Соның ішінде мен айтар едім, бұл кісі жаңағы аға Ахмет аға айтты ғой, сол кезеңдегі бірқатар адамдардың жаңағы жинаған мұраларын осы кісі жеткізуші болды. Шында да Бейсенбай Садыханұлының шежірелері, жаңағы жинаған бүкіл мұралары, жаңағы сол жақта өңірде өткен ақындардың мұралары, кез келген жинап алған мұралардың барлығын көздің қарашығындай сақтап жеткізуші. Ол жеткізу деген оны оңай шаруа емес, ол соны жариялаушы ретінде. Соған және талдап пікір айтушы ретінде де. Жаңа этнографияны
жақсы пайдаланады, көбіне мән беретіндігі рас. Десе де бұл кісі этнография мен фольклордың арасын айыра біледі. Екеуі туыс ғылым болғанмен, екеуі бірін-бірінсіз енді ажырамас бірлікте болады әрине. Бірақ десе де айтады, этнографияның қалпағын әкеп, фольклорға кигізуге болмайды деген сөздер бар да. Шында да солай, өзі талдап, соның ішінен этнографиялық тұрғыдан әңгіме ете отырып, сол мәтінді береді мысалы. Сол мәтіндегі жаңағы қазақи ұғым, ұлттық таным дегендердің, ұлттың төрт таған түгел болу керек деген қолыңыздағы кітапта жаңағы бір немен несі бар, берген сұхбаты бар. Сонда мына ұлттың тілі, жаңағы музыкалық мұрасы, территориясы деген сияқты ұғымдарды, бір төрт ұғымды осы сосын оның жаңағы мекені, жайы, қонысы, соның барлығын бір тұрғыда алып қарастырады. Сол өзі шығармашылығында да болсын осыны өзіне тірек етіп отырады. Негізі ұлы жібек жолын көп айтамыз. Көп мысалға келтіреміз. Бірақ соның ішкі мазмұнына көп мән бере бермейтін сияқтымыз. Тек сол ұлы жібек жолының бойында бір қалан жұрнағы табылса, жұрты табылса, соған қарап қана сөйлеуді әдетке айналдырған сияқтымыз. Ал енді оған қатысты көптеген бір деректер, бір қалыптасқан ол қаладан басқа да бір салт дәстүрлер бар ғой. Сонда мына жерде осы Зейнолла Сәніктің тірілтіп әкегені, мына біз қоянды жәрмеңкесін ғана айтамыз, мына құлжа қазақ саудасы, үрімші қазақ саудасы, шәуешек қазақ саудасы деген сияқты экономикалық нәрселерде көп бар. Енді бар ғой, бұл кісінің мынау әгі Қытай мен Қазақ хандығының арасындағы сауда тарихын зерттеген екен арнайы. Мынау әгі 1756 жылы сол Жоңғарияны талқандап, Қытай мен Қазақ өзі одақтас болып, со Абылай хан сондай керемет саясат жүргізді ғой. Сонда мына Қазақ хандығы жеңістен күшейіп шыққан. Бұл бір қызығы осы Қазақ хандығының. Мына жылқыларын аман сақтаған, миллиондаған жылқылар. Енді қалайда сол 100 жылдық Жоңғар соғысында осы себебі жылқы соғыс құралы, транспорт құралы, осы бір жағынан азық, бір жағынан жаңағы сусын. Ал енді мына Қытай жаңағы жаңа жерлерді қайтадан алды ғой осы әгі. Шыңжаң деген, Синьцзян деген, жаңа шекара деген мағынаны білдіреді ғой. Сонда Абылай хан екеуі жаңағы келіссөз жасағанда сол Абылай ханның жаңағы ұсынысымен осы Үрімжіде ең басында сауда несін ашайық. Екі жақты сауда. Содан кейін кейінірек Абылай хан қайтадан келіссөзге отырып, бізге Үрімжі алыс. Бізге құлжа сауда орнын ашайық Құлжа қаласында. Одан кейін Шәуешекте. Соның барлығына Қытай келіскен, содан кейін жаңағы бұл енді сауданың бастығы сол кездегі жаңағы мынау император Сянлун, Қытайдың Богды ханы дейміз, сол ле генералын қойған. Абуан қарама қарсы Абылай хан жаңағы Қабанбай батырды қойған. Неге десеңіз, бұл сауданың өзі ол мемлекеттің тірегі екенін сол заманда біздің халқымыз білген. Сосын Абылай ханның өзі ең бірінші бастап сол 300 жыл қапарған көрінеді. Одан кейін Қабанбай бастаған. Сосын жаңағы мынау Құлжа, Шәуешек базарлары болды ғой. Сонда жаңағы Зейнолла жазады, 25 де батырдың атын жазады. Ана Қабанбайдың жаңағы төрт баласы, одан кейін мына ұлы жүздің батырлары, Албанның, Жалайырдың, осылардың бәрі дейді сол Шәуешекке, Құлжаға жылқайдап әкеліп, содан кейін жаңағы саудасын жүргізді дейді. Сауда саттықтың біздің со заманымыздағы басшылардың жаңағы Абылайдан бастап батырларға дейін, жаңағы 25 батырға дейін, бұлардың барлығы сол ерекше түсінген мемлекетті нығайтудың, Қазақ хандығын нығайтудың жаңағы жолы деп білген.
Осы ағаның сөзіне бір қосып кететін нәрсе жаңа Қабанбайға қатысты. Қабанбай туралы бұл кісі өзі көп материал жинаған, мәтіндік тұрғыдан да көркем шығармасына дейінгі аралықта бір қатар жинақтары жариялаған, елден жинаған жаңағы Бейсенбай Садыханұлының материалдарын жинап жариялаған, иә. Соның барлығында жаңағы аға айтқандай, архивтік деректерді қосып беріп, оның қоғамдық еларалық дәрежедегі тұлға екендігін қосып айтатын жерлерінде бұл кісінің өзіндік тың ойлары деп айтуға болады. А Қабанбай туралы ойларында біз осы 90-шы жылдардың басында шынында да батырларды артық дәріптеген бір уақыттар болды ғой. Қолдан батыр жасау деген сияқты. Сондай ұғымдардың жаңағы несіне ұрынбай, бұл кісі таза Қабанбай образы қай жерде тарихи тұлға ретінде жақсы көрінеді? Қай жерде онда фольклорлық қосылымдар бар? Деген мәселелерді жақсы айырады. Біздің епс танудың заңдылықтарын жақсы игерген. Көп нәрсені шатастырмай, дұрыс ғылыми тұрғыдан, маған сол тұрғыдан өзім ерекше баға берер едім бұл кісіге. Қабанбайды мәтіндік жағынан да жаңағы жариялаушы ретінде де, зерттеуші ретінде де. Бұл кісі сол жақта жүріп 80-ші жылдары ең алғаш несін жариялайды жаңағы. Бұл кісі туралы елден жинаған ертегі аңыздарды. 81-ші жылы қайтадан тағы жариялайды. 86-шы жылы жаңағы Ер батыр Қабанбай деген кітабы шығады ол жақта. Сонан кейінгісі 2000 жыл шыққан жаңағы Қан батыр Қабанбай деген. Сосын бұл кісі тек қана Қазақстанмен шектеліп қалған жоқ. Сол мен әңгімелескен кезде байқадым, бұл кісі сонда. Енді мен бірінші рет осы Қазақстанға келдім, бұл Қабанбай туралы жер аттары, қандай материалдар бар деп сол менен сұрады. Мен амандық болса, мына Семей жаққа баруым керек, Шығыс Қазақстанға баруым керек деп. Содан алтына мақсатына жетті де. Барды, анау Қабанбайдың бұлағы, жаңағы барлықтауындағы Қубасаттың басы, осының бәрін өзі көріп жүріп, сол анау Қытайда жазған материалдарына қосып, жаңағы үлкен еңбек әкелді. Бұрын сол әгі таң заманынан, хан дәуірі заманынан қалған жаңағы ханнама, таңнама деген сол көне Қытайдың көне тарихын. Көне тарихындағы материалдарды өздері бірінші бұл со екі том қып со Қытайда жариялады. Сондағы бүкіл материалдарды пайдаланған еңбектерінде. Үнемі соны келтіріп отырады. Осы таң заманында осындай болды, жаңағы мал шаруашылығы қалай болды, шаруашылықтарға байланысты, аңшылықтарға байланысты, одан кейін құс салуға байланысты, осының бәрін сол рет-ретіменен салыстыра зерттейді. Қазіргі кезде біз салт дәстүрімізде көп бұзылды. Мына мақал мәтелдерден бастап, кәдімгі біздің айтып жүргеніміз Абайдың өз кезінде бізге мақалдың бағанағы мән өзгерген мақал деп қазіргі шығарып жүргеніміздің сөзі Абайдан басталып отыр ғой. Осылардың таза, тұнық, бастау көздерін сол жақтан осы Зейнолла Сәніктің әкеліп отырған жоқ па? Дұрыс айтасыз. Біздің жадымызды жаңғыртып отырған жоқ па? Жалпы олай деп айтуға болады, десе де енді мақал мәтелдер бізде біршама зерттелген, айтылған, тақырыптық жағынан, жанрлық жағынан. Бұл кісінің өзіндік ерекшелігі мақал мәтелді зерттегенде, бұл кісі жаңа бір мақалды алса, сол мақалдың жаңағы неге айтылғандығы жөнінде жаңа ғылыми деректемелерді таратып айтады. Мен ойлаймын, өзімнің өзіндік ойым, бұл кісі бір оқулық сипатты, мына жас ұрпаққа түсінікті болсын. Енді ол жақта бізде орыстану ол жақта болса, ол жақта қытайлану болып жатқанын енді жасырын емес қой. Десе де соны сақтау барысында ұрпаққа ұғымдырақ болсын, ұғымдырақ болсын деген ниет қолдаған сияқты. Мәселен, мынандай мақалдарды алып қарайды. Мысалы, жандыда балық үлкен, жансызда қамыс үлкен деген мақалды алады да, сосын шында да балықта мысалы кит, балық тұқымдастан кит ең үлкен екен, салмағы жағынан, ұзындығы жағынан, сосын жайындай жалмады деген сөзді де солай келтіреді. Сондағы деректерді қазір мен интернеттен алып қарасаңыз, шында да бұл кезде енді бұл кісі сол үлкен ізденіс қой, енді сол ғылымның саласына барған, оның қаншалық салмағы болады, қаншалық көлемі болады, оның барлығы не үшін керек болды? Ол ұрпаққа соны таныту үшін. Осы тәуелсіздігімізде біздің руханиятымызда қайта жаңғыруға сол деңгейде алып қараған кезде қайта жаңғыруымыздағы бұл кісінің орны қандай деп есептейсіз бір сөзбен? Енді бір сөзбен бұл бізде көп мынау бұрынғы ұлттық құндылықтарымыз, ұлттық мәдениетіміздің көптеген жоғалып кеткен жаңағы ескерткіштерін, рухани ескерткіш болама, материалдық ескерткіш болама,
осыларды қайтадан алып келіп, қайтадан жаңғыртты, соны қайтадан осы Қазақстан ғылымына сол үлес қосты. Мысалы, бір ғана мысал, мынау ғылымға үлес қосты. Иә, ғылымға үлес қосты. Мысалы, Қытай жерінде жаңағы өзен айтыс, көл айтыс, тау айтыс деген айтыстар болады екен. Ауыл бізде мүлдем жоқ қой, құрған. Оны содан кейін ана балық айтыс деген болады екен. Балықтың жаңағы ертісте қандай бір ақын айтады, ледегі. Сөйтіп мақтанып бір-бірін. Осындай айтыстарды мен мына Арал Каспий жақта болғанда сұрастырып көрдім. Осындай сізде айтыс болып кетті. Жоқ мүлдем. Халық себебі ұмытқан. Ұмытқан ғой, болған ғой бұрын енді. Осындай, одан кейін жаңағы бір кішкентай балалардың фольклорын жазып отырады да, бұл кісінау хан туралы е, хан туралы ойынды көрсетеді. Сонда ана ханға балалар баға береді екен. Үш түрлі баға. Хан жақсы, жаман, хан орташа деген. Сонда жаңағы хан айтады, мен не істеп жаман болатын, мен қандай қайғы қасірет әкелдім сендерге. А мен жақсы болсам, қандай сендерге жаңағы, сосын аналар жауап береді. Сонда бұл әгі, осы фольклордық аңыз, балалардың өз ойыны бұл хан туралы. Ана жиренше шешеннің әгі, Әжжәнібек хан жібереді ғой, ана қаңбақты тоқтатып. Содан кейін жиренше шешен қайта шауып келеді. Бұны менен сұраған, жіберген хан ақымақ па, или сен ақымақсың деп. Сонда мынау біздің ана дала демократиясының бұрынынан келе жатқан. Соның жаңағы элементтері мынау балалардың ойынына дейін бар екенін көрсетеді осы жерде. Хабарымыздың аяғында балаларға арналған фольклорлық шығармамен жақсы аяқтап беріп отырсыз. Жалпы біздің ғылымымызда да қазір мына рухани салалардағы, гуманитарлық салалардағы ғылымымызда Зейнолла Сәнікке де сілтеме жасай бастаған ғалымдарды көрдім. Бұл үлкен жетістік деп есептеуге болады. Біз енді қазір бүкіл дүниесі, мұрасы әлемге шашырап кеткен халықпыз ғой, ұлтпыз. Соларды бір жерден бір дерек тапсақ, бір жәдігер тапсақ, соған қатты керемет қуанып бір-бірімізден сүйінші сұрап жатқан халықпыз. Ал енді сондай жәдігерлердің бәрін арқалап, бұл кісі бізге өз аяғымен келді. Жаңағы 15 том қазына кітабы, соның бірі және соңғысы біздің ғалымдарымыздың о кісіге деген ілтипаты, сол еңбегіне қарай Зейнолла әлемі. Міне біз енді осы кітаппен, осы тұлғамен таныстырдық. Кітап оқыңыздар ағайын.